14 шілде нотариат күні ол туралы заң 25 жыл бұрын қабылданған. Осы кезеңде отандық нотариат жүйесі әділдік пен жауапкершілік қағидаттарына негізделетін құқықтың маңызды институттарының біріне айналды. Жұртшылық нотариустың қызметін жиі пайдаланады. Нотариатқа жүгінбейтін адам кемде-кем. Үй көлік сату, құжат рәсімдеу, мұрагерлік келісім пәтуа секілді азаматтық істердің барлығы да осы нотариуссыз бітпейді. Бүгінде нотариусқа жүгінетіндердің басым бөлігі құжаттың көшірмелерін куәландыруға келеді екен. Ал нотариустардың атқаратын қызмет аясы кең. Республикалық палатаның ұсынысымен, біздің әділет басқармасының ұсынысымен, әділет министрлігімен қолдауымен біз қазір цифрлық нотариат дейміз ғой, соған көшкенбіз. Мысал үшін, сіз қазір басқа өңірде болып, сіздің іс-әрекетіңіз осы Тараз қаласында болып жатса, сіз сол жақта нотариустан керекті құжатты куәландырып, цифрлы модем арқылы бізге аударсаңыз болады. Біз оны осы жақтан шығарып алып, іске қоса береміз. Бұрынғы кезде қалай еді? Көлікпен бер жүреді, самолетпен бер жүреді, пойызбен, оны бір күн күтеді, екі күн күтеді. Қазір ол 5 минутта ғана шешілетін сұрақ болып жатыр. Бүгінгі таңда облыс бойынша 188 нотариус қызмет етеді. Оның ішінде 108-і қалада орналасса, қалғаны аудандарда жұмыс істейді. Өңірде ең алғаш нотариаттық палата құрылған уақытта олардың қатары небәрі 7 болған, дейді палата төрайымы. Осы уақыттан бері аймақтағы нотариустар жүргізген істер арнайы мұрағатта сақталады. Филиал нотариальной палаты, Жамбылская областная нотариальная палата, частный нотариальный архив Жамбылской области образован в мае. Облыстық жеке нотариаттық мұрағаты 2013 жылдың мамыр айында құрылды. Филиал жеке нотариустардың мұрағаттық құжаттарын есепке алуды жүзеге асыру және сақтау мақсатында құрылған. Қазіргі уақытта біздің мұрағатта 30 мыңнан астам іс сақталған. Жекеше нотариус құжаттарды сақтау мерзімі аяқталғаннан кейін және рәсімделген істерге 10 жыл толғанда жеке нотариаттық мұрағатқа сақтауға береді. Заңдық тұрғыда күші бар құжатты куәландыратын нотариустар заңсыз әрекеттерге жол беретіні бар. Олардың жұмысына қатысты шағымды тәртіптік комиссия қарайды. Қазір шағымды жаңағы цифрлы Қазақстан бойынша жаңа электронный қолтаңбамен де қол қойып беруге болады, жіберуге болады электронды түрде. Ал жазбаша түрде де болады, бірақ шағымда міндетті түрде нотариустың аты жөні, тегі, іс-әрекеті соған шағымға тиісті дәлелдемелер не тұру керек, тіркелу керек. Сондай дәлелдемелер болса, соның бәрі зерттеледі. Бұрындар әр облыс не қалада қанша нотариус болу керектігі жөнінде арнайы квота бекітілген екен. Бүгінде бұл қатаң ереже өзгертілген. Жыл өткен сайын нотариустар саны көбейіп жатыр. Бұл бәсекелестіктің бәсін арттырып, жұмыс сапасын жақсартады деген үміт басым. Перизат Көмекбайқызы, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.